ислам бата жасап, дұға қылып, қол көтеріп, бетті жасап болғаннан кейін, дұғадан кейін Расулла саллаллаһу алейхи ва саллям хадис келген, имам Термизи кітабында риуаяты бар. Фаида фарауту мин ад-дуа ва масаху вуджухакум. Осы мағынада хадис бар. Яғни қолдарыңды дұға жасап болғаннан кейін, дұға жасап біткеннен кейін беттеріңізді сипаңыздар. Және пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бет сипауды алақан менен сипайды. Мына бет сырт қолменен сипамаңдар, алақан менен сипаңдар деп айтқан хадис бар. Сол үшін дұға жасап бет сипау сүннетке сәйкес.